қазанған артист, халқ ұлғанының сайыбы, Римзе Бакал, 20 елден сәде ос аятының Евсенефин қайтарма ансамбліне бағышлады. Бүгіні осының 90 келіпіні қайдетмекте. Қайтарма ерве ойын ансамблі Қырым татар халқының ғұруры вивариеті деп сайыла. Ремзия Бакал Қырым татар милли мәдениетіне хусусан Евсенефи қайтарма ансамблінің инкишафына қошқан істесі бұйк олғаны бір кемсеге янылық дегіл. Бұ аят север веватан первер қадын 89 яшына же қайтарма ансамбліне реберлік япты. Бүгін Ремзия ханым 90 яшыны толдыра. Мен білгеніме көре Ремзия апте бек яқшы инсан біріншіден. Пек буйук профессионал. Бір сөзінен айтсаң, ол біздің ефсанеміз. О, Ремзия апте олды талапка, лекин адалетлі ребер. Чок гузель, чок истидатлы, чок севімлі оджамыз олды. Эр күн Симферопольден келіп бізде пробалар япты. Чок озледік он. Қайтарма ансамблі Қырымда, Ватанда 1939 сенесі мейданға кетірілді. Ансамблінің темелені қойған Усейн Бакалдыр. Ремзия ханым оның қызыдыр. Ремзия ханым бабасының ішіні девам етіп, алны омырыны милли мединетіміздің инжеліклеріні сақламақ ве елірлетмек пешінде еді. Ремзия Усейнову, я знаю, года 4, я с ней работаю. Всегда в этот период с ней работы она старалась понять каждого человека. Как он чувствует, выслушать мнение. Мы ее очень сильно уважаем. Для меня Ремзия ханум это гениальный человек. Это подражатель. Все то, что я умею на сцене, это все благодаря ей. Ремзия ханым Евсенефи қайтарма ансамблінде чалышмамағанына бақмадан, оның талебелері ве тақымның азалары ер вақыт оны беклейлер. Қайтарма ансамблі Ремзия Бакалының доған күні үйле қайырлар екенлер бойлы бақшышын азырладылар. Ремзия апте! Доған күніңіз қайырлы олсын! Қайырлы!